Қымбатты оқырман, менің сабақтарым ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза тұрыңыз. Бүгінгі сабақ қазақ тілі 5 сынып 70 сабақ көк аспан. Бірінші, берілген тірек сөздер арқылы бүгінгі тақырыпты болжап сұхбат құраңдар. Тірек сөздер: көк аспан, ауа қабаты, атмосфера, бұлтты аспан, ашық аспан. Арман, қалай ойлайсың, тақырып не жайында? Меніңше көк аспан, атмосфера, ауа қабаттар туралы болады. Ай мен бұлтты, ашық аспан жайлы сабақ өтеді деп ойлаймын. Екінші, мәтінді бір-біріңе оқып беріп түсіндіріңдер. Түсіндірмелерің мен мәтін арасындағы айырмашылықты анықтаңдар. Аспан неге көгілдір? Жерді ауа қабаты, атмосфера қоршап тұр. Ол жерді суықтан, зиянды сәулелерден, ғарыш тастары, метеориттерден қорғайды. Атмосфераны ауа мұхиты деп те атауға болады. Ауа жерді қоршап тұрған көзге көрінбейтін газдардың қоспасы. Ол түссіз, оның иісі жоқ. Біз ауаның ағынын сеземіз. Қозғалатын ауаны жел деп атайды. Жел ауа райына байланысты суық, жылы және ылғалды болады. Ауа барлық тіршілік атаулыға тыныс алу үшін қажет. Күн сәулесі ауа қабаты арқылы өткенде өзінің жарықтығын жоғалтады. Сөйтіп аспан көгілдір болады. Ауада шаң бөліктер, түтін көп болса, аспан ақшыл, кейде қызылдау болып көрінеді. Берілген мәтінде ақпарат өте нақты әрі ғылыми тілде жазылған, ал түсіндірмеде бәрі оңай әрі түсінікті, жеңіл тілде жазылған. Үшінші тапсырма: Рымбаеваның орындауғы «Құс жолы» ән мәтіндегі тыңдап көтерілген мәселелерді анықтаңдар. Аспан, аспан шайдай ашық, жұлдыз қандай қашық, құс жолы ғарыш көкке туған жерден, телмірем жандай ғашық. Қолға келіп қонса жұлдыз, жанға серік болса жұлдыз, ғарышқа қанат қақты, туған жерден самғап қанша ұл-қыз. Әннің мәтініндегі басты мәселе ғарыш, құс жолы, жұлдыздар туралы айту болады. Ғарышқа ұшқан адамдар ғарыш маңызы деп ойлаймын. Енді бүгінгі сабақ төл сөз бен автор сөзі өзара төрт түрлі тәртіппен орналасады. Төл сөз автор сөзінен бұрын тұрады. Мысалы, ата-бабамызда ауа райының ерекшеліктеріне қарай жылды 4 маусымға бөлген дейді Айдана. Төл сөз автор сөзінен кейін орналасады. Мысалы, Асқат былай деді: ескі ай кетіп жаңа ай келетін уақыт өлара деп аталады. Яғни бұл жерде ескі ай кетіп жаңа ай келетін уақыт өлара деп аталады деген сөз төл сөз. Төл сөз автор сөзінің арасына да орналасып келеді екен. Мысалы, Асылбек те өз ойын ортаға салып, бұл кездері ауа райында өзгерістер болады деп есептеп, күннің суытуын күткен деді. Бұл жерде төл сөз бұл кездері ауа райында өзгерістер болады деп есептеп, күннің суытуын күткен деген сөз. Ал автор сөзі төл сөздің арасына орналасады. Мысалы, түнгі мал күзетінде жүретін көшпенділер, деді Аружан, аспандағы ай мен жұлдыздардың орналасуына қарап ауа райын болжаған. Бұнда да төл сөздің арасына орналасып тұр автор сөзі. Ол автор сөзі деді Аружан. Келесі тапсырма: төртінші, мәтіндегі негізгі ойға қатысты тірек сөздерді анықтап, олармен төл сөз бен автор сөз түрінде сөйлемдер құрастырыңдар. Аспан сүті: айлы түнде бұлтсыз аспанда солтүстіктен оңтүстікке қарай созылып жатқан ақ жолақ көрініп тұрады. Ол құс жолы деп аталады. Оған күн жүйесі және тағы осындай бірнеше жұлдыздар жүйесі кіреді. Құс жолы күз айларында жақсы көрінеді. Жыл құстары көктемде келгенде және күзде жылы өлкеге қайтқанда осы жылдың бағытымен ұшады екен. Галактика сөзі ежелгі мысырлық гала, сүт деген сөзден шыққан. Бұл галактика сүт жолы немесе құс жолы ретінде әйгілі. Бұндағы тірек сөздер құс жолы, галактика, сүт жолы. Ежелгі мысырлықтар аспандағы сүт жолына ұқсаған дүниені өз тілімізде галактика деп атайық деген. Яғни осы тірек сөздерге біз сөйлем құрадық. Бесінші, ғаламтор мен қосымша әдебиеттерден аспан денелері жайлы бір қызық аңыз-әңгіме жазып алыңдар. Үлгі: көк жерге құлап кетіп, жер жүзінде аласапыран орнамас үшін Тәңір олардың арасынан темір қазық қойды. Тәңір темір қазыққа жұлдыздарды байлап тастады. Яғни осы үлгіге қарап біз әңгіме жазамыз. Әңгіме: жеті қарақшы үркердің үлпілдек атты сұлу қызына ғашық болып ұрлап кетеді. Қызын қарақшылардан құтқарып алу үшін үркерліктер әлі де жеті қарақшыны қуып жүр екен, дейді. Жақындап қалғанда ылғи да таң атып қала береді екен. Ең жарқырап тұрғанын қарақшылардың бастығы жанындағы көмескіленіп көрініп тұрған сол үлпілдек дейді аңыз. Шындығында да жеті қарақшы темір қазықта айналып, үркер екеуі жақындағанда таң бозара бастайды. Келесі 6-шы тапсырма: төл сөзінің орналасу тәртібін негізге алып, ізденімдік тапсырма мәтіндегі сөйлемдерден сұхбат құрастырыңдар. Темір қазық жайлы білесің бе деп сұрады Айман. Я, естігенім бар, деді Мұрат. Не естідің, не білесің? Темір қазық 3 жұлдыздан тұрады. Оның ең жарығы айнымалы жұлдыз деп есептеледі, дейді. Осымен сабағым аяқталды. Сабағым ұнаса лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар.